Қостанайда ерекше дауыс иесі қазақ әндерін қайталанбас үн беріп, халықты өміршең рухани туындыларымен тербеп жүрген ел аузында қазақтың қоңыры атанып кеткен Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген әртісі әнші Нұрлан Өнербаевтың айтылмаған бір әнім бар атты шығармашылық кеш өтті. Айта кетейік, концерттен жиналған қаржының бір бөлігін әнші Әуелікөл аудандағы өрттен зардап шеккен тұрғындарға өз көмек ретінде ұсынбақ. Жастар сарайының көрермен залына жасы бар, жасамысы бар қостанайлық өнерсүйер қауым көптеп жиналды. Көздегендері ертеден есте бар. Жалпақ жұрттың жанында жатталған. Абайша айтсақ, құлақтан кіріп бойдалар ескіде есті әндерді тыңдау. Әсіресе Нұрлан Өнербаевтың орындауында тамашалау. Бірер күн бұрын бұндай бақыт Арқалық қаласының тұрғындарына бұйырған болатын. Арқалық жұртшылығы өте ыстық қабылдады. Өйткені мен соңғы рет өзімнің жеке концертіммен 99-шы жылы болған екенмін Арқалық қаласында. Одан кейін мүмкіндік болмапты келіп, елмен кездесіп қауышуға. Сол айта алмай жүрген, одан кейінгі ән қоржынымызға енген әндерімізді тарту еттік. Елдің ықыласы, елдің қошеметі, әнге деген, өнерпазға деген ыстық ықыласын көрдік. Марқайып қайттық. Өте ризамын Арқалық жұртшылығына, өнерсүйер қауымына. Шығармашылық кеш барысында жергілікті көрермен сазымен сөз үйлесім тапқан әуез әндерді тыңдап құлақ құрышын қандырды. Жанды дауыста орындалған шығармалар жан жылытып жүректен жүрекке жетті. Мазмұнды да мағыналы туындылар тыңдарманға тамаша тарту болды. Осы орайда орындаушының әнін қоржыны өте бай екенін айта кетуіміз керек. Нұрлан ағаның концерттік бағдарламасында жалпы бұрынғы айтылған халық әндерін оркестрмен өңделген халық әндерінен тыс бүкіл бұрынғы эстрадалық әндерінің бәрін қайтадан жаңа аранжировкамен өңдеп көркемдеп шықтық. Бұның ішінде жаңадан қосылған ағаның қоржындағы жаңа әндер де бар. Яғни өздеріңіздің белгілі ақындарыңыз осы Торғай жерінің Саят Әбеновтің сөзіне жазылған және бұрынғы Шамшының әндері содарды қайтадан өңдеп жасап сіздерге тарту еткелі жалпы Қостанай халқына ұсынғалы келіп отырмыз. Өнербаевтың өнерін өңір тұрғындары ғана емес, еліміздің басқа да аймақтарының тыңдармандары тамашалау мүмкіндігіне ие. Кеш иесі бізге дейін де ел аумағын аралап өз өнерін халыққа ұсынған. Бізден кейін де ән сапарын одан әрі жалғастыруды жоспарлап отыр. Қазақстан бойыншаға ән сапарды Орал қаласына бастаған болатын. Одан кейінгі екінші қала осы Қостанай облысына ағаның көңілі түсіп осы қалаға келейік деп өзі ықылас білдіргеннен кейін концертті Ахмет Байтұрсынұлы атамыздың 150 жылдық мерейтойы қарсаңында ағамыздың концертін осы Арқалық қаласынан бастауды жөн көрдік. Одан кейін бізде оңтүстік өңірлері бар, батыс өңірлері бар деген секілді. Сондықтан Қостанайға қош келдік. Өнерпаз қоңыр күзде қоңыр мінезді қазаққа ұлттық нақыштағы өнерін тарту етті. Әрине әнші Әулиекөлдегі жайттан хабардар. Дегенмен қамыққан қостанайлық қауымның көңілін бір серпілтіп тастағаны талассыз. Бұл Өнербаевтың өнер арқылы өз тарапынан тобыл тұрғындарына білдірген ілтипаты және қиын қыстау шақтағы қолдау деп түсінген жөн. Айдын Шайкенов, Бақтияр Жантаев, Қостанай телеарнасы.